Заря Жұманова, Сәби әже. Ассалаумағалейкум бауырым. Уағалейкум ассалам. Сенің анаң мен атаң жайлы әңгімен көпке дейін көңілімнен кетпей қойды. Атаң жиі жанын жаралап, жазықсы ренжітсе де, кек тұтпай, жылап-сықтап, әкеңе жамандамай, кешіріммен қарап, өле-өлгенше сыйлап өткен анаң қандай кеңпейіл, парасатты жан еді. Қазақтың небір жақсы келіндері бар ғой. Біз бұрын ауылда жас 90-нан асқан кәрі әжемен көрші болдық. Ұлы мен келіннің қолында тұрды. Тік мінезді, бірдеңе ұнамаса бетке айта салатын кісет жарықтық. Апам ар жағында жамандығы жоқ, өсек аяңды білмейтін жақсы адам деп сыртынан мақтайтын. Мен сол көрші әженің немерелерімен ойнап өстім. Бір күні сол үйге барсам, қарт әже бір тәуір көйлек жаулығын киіп алыпты. Тап қазір алыс бір жаққа жол жүретін адам секілді. Қасында ауызы ашық үлкен ала сөмке. Іші толы түрлі түсті жылтыр маталар, дорба-дорба кәмпит, басталмаған шайдың қораптары дейсің бе, аузы мұрнына шыға толып тұр. Әй, келін, сен мені барар жер басар тауы жоқ жаман кемпір деп жүрсің бе? Жақсы ит өлігін көрсетпейді. Болды, қызыма кетем. Құдай саған енді күнімді қаратпасын. Такси шақырт. Кетемін дегесін, кетемін, дейді қолындағы ақ таяғымен еденді тарсылдатып. Келіні аспай-саспай қолына телефонды алып, алло, такси, тезірек біздің үйге келіңізші, апам жолға шығатын еді деп дереу біреумен сөйлесе бастайды. Сосын, апа біраздан соң келеді, бос такси жоқ екен, таза ауаға шығып сыртта күте тұрыңыз, қалың киініп алыпсыз ғой, терлеп кетерсіз, деді байыппен. Немерелерінің үлкендері дәу сөмкені мықшия көтеріп, кішкентайлары әжелерін екі жағынан қолтықтап, бәрі шуылдасып сыртқа беттеді. Ол кісі тәлтіректеп, таяғына сүйініп, аяғын әзер алып жүруші еді. Аулада жапырағы қалың, діңі жуан, жалғыз жаңғақ ағаш өсіп тұратын. Соның саясындағы темір керуетке әжелерін отырғызды да, балалар керуеттің бас жағынан ұстап, ақырын ғана секіре жөнелді. Кәреже көп ұзамай бесікте тербетілген сәби құсап қалғи бастады. Келіні ақырын ғана қасына келіп, керуетке ыңғайлай жатқызды да, басына жастық салып, үстіне жеңіл жамылғы жауып, үйге кіріп кетті. Мен аң-таңмын. Қанша жыл көрші тұрғанда бұл кісінің қызын көрмек түгілі бар деп естімеп ем. Өзі ылғи шалым иті жоқ ауылға ертеректе көшіп кетті. Артында қалған жалғыз ұлын қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқыттырмай, бір өзім бағып қақтым. Аллаға шүкір, халық қатарына қостым деп отыратын. Бастапқыда иті жоқ ауылын естіп басқа тұрушы ем, кейін жауабын таппағасын атамнан сұрасам, түбі бәріміздің баратын ауылымыз ғой деп, төбе басындағы қалың қорымды иегімен нұсқаған. Ал сонда бұл кісінің жас уағында біреуге қызын асырауға бергенін бе? Түсінсем бұйырмасын. Бірақ ол құпиясын келіні білетін сияқты. Өйткені ол, апа ол неғылған қыз, қайда тұрады деп тіпті сұрағанда жоқ қой. Енесі қанша ауыр сөз айтып жатса да қыңқ деместен телефон шалып такси шақыртты. Тоқта, такси демекші. Алло, такси, тезірек біздің үйге келіңізші деген жоқ па? Таксиге өзінің үйін мекен жайында айтқан жоқ. Телефонмен өтірік сөйлесіп, жылап отырған жас балаға қазір апаң келеді, жылама деп алдаған сияқты көрініп кетті. Біраздан соң көрші әже ұйқысынан оянды. Әй, мына шіркіндер әжелеп мойныма асылама десем, бірі жоламайды ғой түге. Өз ұлымнан туған немерелеріме бұлар қайдан жетсін? Жиен ел болмайды деген рас екен-ау, деп ағаш көлеңкесінде рақаттана ойнап отырған өз немерелеріне ал кеп өкпелесін. Машиналарына құм құйып, тиеп, ойын қызығына берілген кішкентай балалар әжелерінің сөзін шыбын шаққандай да көрген жоқ. Тек енесі оянатын шама болды-ау дегендей, жіпке кір жайып, самаурын қойып аулада жүрген келіні ғана қасына таянды. Ой, айналайын, амансың ба жарығым, өзің тым жүдеусің ғой, бір жерің ауырып жүрген жоқ па деп, кәрі әже оны бас салып құшақтап маңдайына мейірлене иіскеп жатыр. Сосын, құда жекжектіктер аман ба? Күйеу балам қайда? Жұмысында ма? Деп аз-кем амандық саулық сұрап отырды да. Әй, мына балаларың тіпті жабайы ғой, жиен ел болмайды деген рас-ау, менің немерелерім әжелеп, қойнымнан кіріп, қоншымнан шығып жатушы еді. Олардың маған деген ықылас пейілдер бөлек қой, бөлек. Мыналарды қалай тәрбиелегенсіңдер өзі? Деп қызына ұрса бастасын. Ой, не қып отырсыңдар? Бер келіңдер. Көп жасағыр келін бәріңе базарлық салып жатқан. Соны алсаңдар шең болмаса, деп жалынады. Мұрын сіңбіруге мұршалар келмей, ойын қызығынан шыға алмай жатқан өңшең қара сирақтар орындарынан созалаңдай тұрып, танауларын қорс-қорс тартып,
тер маңдайларын, шаң-шаң беттерін әжелеріне тосып, ала сөмкедегі кәмпиттен уыс толтыра алып жатыр. Оларға өз рөлдері үйреншікті сияқты. Сырттарынан қарап отырып қайран қалдым. Көрші әже күні бойы үйге кірсе де, шықса да, жалғыз қызын айналып толғанумен болды. Көп замай бар жылы сөз таусылды ма? Әй, әлгі жаманбайың менің келгенім жақтырмай жүрме, неге үндемейді? Ең болмаса қасыма келіп, жалғыз анаңның амандығында сұрауға жарамады ғой деп тиісе бастасын. Сосын, қой, есім барда елім табайын. Кең сарайдай өз үйім тұрғанда тар жерге тығылып тығым боп, мен неғып жүрмін мұнда, деп өзімен өзі күңкілдеп сөйлеумен жүрді. Кешке таман. Қарағым, өзіңді көрдім, мауқымды бастым, енді аман тұрғанымда үйме қайтайын. Ойда жоқта шиқ ете қалсам, сүйегі қыздың үйінен шықты деп жұрт күлер. Мынау жалғыз ұлға жаманат келтірмейін, балаларға жеңгеңе базарлық сал, құрғол жетіп барғаным ұят болар деп қайту қамына кірісіп жолға дайындала бастады. Өзі әкелген жылтырақ маталар, шай кәмпиттер қайтадан ала сөмкеге салынған шығар деп күлді Жандос. Әрине, базарлық мәселесі шешілгесін жалғыз қызы үйіне такси шақыртты. Қайтадан ұсақ түйек бар бала енді нағашы әжелерін темір кереуетке отырғызып тербете бастады. Көзін бір ашып, бір жұмып қалғы отырып, өз үйіне қалай тез кеп қалғанын өзі де байқамай қалған шығар. Біраздан соң көрші әже ұйқысынан оянып, «Әй, мына шіркіндер әжелеп мойныма асылама десем, бірі жоламайды ғой түге. Қыздан туғанның қиығы жоқ деп қазақ бекер айта ма? Жиендеріме қайдан жетсін бұлар?» деп ағаш көлеңкесінде ойнап жүрген өз немерелеріне жатта кеп өкпелесін. Ойын қызығына басы бүтін кіріп кеткен балалар оны сөзін қайтсын. Тек енесі оянатын шама болдау дегенде самаурынын қойып, аулада тауықтарға жем шашып жүрген келіні мен гаражда машинасын сипалап жүрген ұлы ғана қасына таянды. «Айналайын, амансың ба жарығым? Өңтің жүдеу ғой, бір жерің ауырып жүрген жоқ па?» деп кәрі әже ұлын бас салып құшақтап маңдайынан мейірлене иіскеп жатыр. Сосын келініне бұрылып, «Құда жекжаттар аман ба? Құда бала, құдашалар бұрынғы жұмыстарында жүрме?» деп амандық саулық сұрауға кірісіп, сосын, «Әй, мыналар жүда жабайы ғой, менің жиендерім қойнымнан кіріп, қоншымнан шығып жатушы еді. Олардың маған деген ықылас пейілдер бөлек қой, бөлек. Мыналарды қалай тәрбиелегенсіңдер өзі?» деп сәлден соң баласы мен келіне ұрса бастағаны. «Әй, неғып отырсыңдар? Бер келсеңдерші. Жалғыз апаларың баспасыңа базарлық салып жатқан. Сендерден несін аясын? Ең болмаса мынау алмұрттарынан ауыз түйсеңдерші» деп жалынды. Ойын қызығына тоймай жатқан қара домалақтар мұрындарын бір тартып қойып, ала сөмкеден шыққан. Өз аулаларында өскен алмұрттарды сыртын жумастан көйлектерінің омырауына бір-бір сүйкей сап, күрт-күрт шайнап қайтадан ойынға кетіп бара жатты деп Еламан ұзақ сонар әңгімесіне нүкте қойды. «Иә, күлсең кәріге күл деген осы екен-ау» деп Жандос күлімдей басын шайқады. Байғұс әже ішінен шіркін бір қызым болса, қысы-жазы жалғыз ұлдың үйінде қамалып отыра бермей, анда-санда қыдырып барар едім, бой жазып қайтар едім деп армандаған шығар бәлкім. Бастан аяқ өзім куә болған осы оқиғаны үйге айтып барғам, апам, «Ой, Алла, өзің сақтай көр, айтқан жерде бәле жоқ, тфә-тфә, күлгенің басына бермесін» деп шошып кетті. Әрине, тым ұзақ өмір сүріп, бала-шағаға мазақ болғаның несі жақсы дейсің. Мен бірақ көрші әженің келіне риза болдым. Қандай ақылды адам. Алжиын дегенсіз бе, бар жоғы бір ұлдан басқа бала таппаған адамсыз ғой, қайдағы қыз деп енесіне ренжімейді. Айдай әлемге жария қып, көршілерге, тума-туыстарға, жолдас-жораларына жамандамайды. Тек сәбилік қалеге түскен кәрі адамның көңілін жықпай, бар дегенін жасап жүре береді. Не деген сабырлы жан, деді Жандос. Жасаған жақсылығы кейін өзі кемпір болғанда алдынан шығар, деді Еламан. Ата-анаңа не істесең алдыға сол келеді демей ме?